Emeğlersin, sumur malımızlar. Karala ey, ne kaybola? Karala kızım efendim. Ya sahabeyi sen bunu çekiyorsun öyle bir şey. Evet. Ha. Efendim, oğlum. Ganzaya, boş yana. Fazla açsın yanım kim kızlar. Ganzaya'nın açsın kim? Evet. Aslanbek Şuatay. Kuşlar. Ezel güzel olan düşmanda. Sahnada tantarma aspan jiger, çırayılı şumağımdı tastap jiber. Men senin kabırgandan jaralğamın. Aspan bek erkeksin ko bastap jiber. Aspanbek deyip jatır koy, bastap jiber, ağayın şapalak pen kostap jiber. Alaman aysımız bastalganda, bizderdey aykasatın jastardı ber. Ağayın özüm kolda, otsan kolda, tirep turban segildi, aspandı jer ay. Ey ömür nege senin atın jalgan? Her kimnin sağatı var jahın kalgan. Buldur buldur dünyayı bastan ötse bultanday da qaladaw taqıldawdan. Ahbet tawdan kep turmun bat alsam dep. Ah bastı ala tawday aqılmandan. Atından aynalayın aportistan kimnin ağzında getti ahır kalman. Zamanın altındarı ötken eken atılganın jaksı dep satılgandan. Yerimdi sakta kuday ahırgandan. Yerimdi sakta kuday kapır jaudan. Alaştın arıstarın atı basıp Ulabaydın basına atım jargan. Muhagali tirilip kelmeydi koy Muha poeziya dep akırgandan. Akbanın akkarında dünyaya gep akudun kanatında katın kalgan. Esenkulda osayda tuğulupta cennet baktı buyursun rahımda ulan. Au jüge mereytoyun kuttu bolsun. Jetpis degen jüyrükti tahın kalgan. Toyuna jüz elüdey akın geldi. Bizler kap koymayık dep şakırgandan. Almatıda erekşe akban boptur. Ak jauın men kosulup akın jauğanday. Au jüke keşe gana toyun bobet. Aydılsın solar jaylı oyun bölüp. Toydan çarşap kaldı koy deyim, çıkıp etti. Şırağına belmenin moyun gerek. Apan menin carasıp cüzge jetkin. Siz bas bolganda apam moyun bobet. Özün cürgüzüp jatsın öz toyunda. Ulttuk öner degen de oyun bölüp. Mına sizdin atınızdı cürsün emez. Негізі жүргісін деп қою керек ай. Арыңның қарап жүрсең көп күзетін, ақынның өзегінде от жүзетін. Бар ақын бір айтысқа шықсам дейді, оны жүрсін ерманып өткізетін. Бір кезде айтысты да жауып тастап, Kazak'tın akındarın yetti jetim. Sol gezde taksis bolıp ketti jezdem. Tağdırı kurup koygan şep düzötün. Sol zamandan jettik koy o sözümge. Yerlerim yende benber yetkiz etin. Talantlardın aynaldın taksiyina. Avuldan alatavuğa jetkiz etin ay. Cansaya soluların izekensin. Aspanbek'tin her sözün kız ötersin. Keşe gana cükünün toyu boldu.
Ağzayık karar alas muz ekensin. Toyga kelmey kaldın koy sen geşigip. Sağınıştan sargaygan küz ekensin. Oşağında keşigip küyüğündey. Özün bir vayındağan cüz ekensin. Uşak benen kuşakka aynalayın. Ağzının salımı jok kız ekensin ay. Келгенімді Алматыға жеребе жұп қылғасын бір кермін. Оралдан ұшпай қалған ұшақты айттың, ал оған неге сонша түңілермін. Әйтеуір бір ұшаққа іліптім ғой, түбінде құшаққа да ілігермін. Батыр елдің адамымыз. Қазақтың шексіз байтақ даласында үзбеушік Алматы мен араны біз. Алматы Орал үшін орның бөлік. Бар еді тарихыңнан қабарымыз. Қарекем осы жерде тәлім берген дәстүрлен мектебімен бағалымыз. Жұбағам жырын оқып жел 90-да қалдырған дара соқпақ дара бір із. Одақтан ойып орнын алған ағын қадірдей құрметтейміз ағаны біз. Естәлі ескендірдің ескірмейді, ал оны түсінбесек шамалымыз. Үлкендер жол салғасын домбыралып, біздің де жасалушы ет қадамымыз. Карантин басталғалы сылтау таппай келуге болмады тіпті амалымыз. Алматы аманбысын қонайыптың көзіндей аялаймыз қаланы біз. Ұшағым екі күндей ұшалмайға көңілде болып еді алаңымыз. Қуанып тұрмын бүгін дәм бүйіріп, қадірлі жерге тиіп табанымыз. Игагай, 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 игагай. Дүниені дүр сілкінткен дүр алашым, дәурені дүрдің қалай тұраласын. Халқымның ұлттық кодын шеше алмайды, әлемнің қосса да бар құламасын. Батырлар тудырған жер батыс дейтін, кереге облыстардан құраласын. Уығым уылжыған оңтүстігім жып-жылы жерде жайлы тұраласын. Шығысым есік шығар киел елден, әлемге абай болып шығаласын. Белбауым туырлығым солтүстігім олбарда белді бекем буаласын. Бәқаның Нұр Сұлтандай бас қаламыз көрсеткен бәйтерек боп мұнарасын. Мұнара биік болса, берік болса, түндіктен кімдер келіп сығаласын. Құралып тап осындай бөліктерден тұтас ел болғаныңа қуанасын. Тәуелсіз деген сайын тәубеге кеп қолыңа мақтанышпен туаласын. Бастысы Қазақстан деп аталатын қазақтың шаңырағы құламасын. Игагай, игагай, игагай. Игагай, бол, игагай. Еу, қалқым. Сахнаға жасағасын оңдық адам. Сас төгіп күмбірлеген домбырадан. Алаштың ақындары келді алдыңа, өздерін танитұғын сол құраман. Әсем жоқ, аруна жоқ, саябыл жоқ, бергендей бәрі бүгін жолды маған. Арулардың ішінде жалғыз келдім, қарсылас 15 жігіт болды маған. Мен бірақ қаймықпаймын, мыңы келсін, өйткені жан емеспін болбыраған. Қиуаздың сіңілісі емеспін бе, бір өзі бір қаланы бомбылаған. Игагай, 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 игагай. Қалайсың айт қыс керім, осынып жылдың піскенін. Атобы болып сынамақ 16 ақын күштерін. Ал шайқасайық кәнігей, қыстырмай елдің іштерін.
çay kasamın dep keldin koy. Sakıldap, takıldap kızıl tiliniz sakıldap azu tisterin. Kün görüngende sırgıyday, aydın tusunan kulduylay. Karsılaska karaysın tiserdi bu kırgıyday. Çoğulup kaldı özüne, oğaylık benen jem bolmas arpışındegi bir biday. Oturman sağan yelendep, ötüledi dep terengdep, bağalaymın özümdü, iri turaytın yerengdep. Atalı sözdür aytalsan, aytamın sağan yeremdep. Oğay olca dep dursan, kayda da bugün çegemdep. Kat elesesin yendişe, bosqa sabılıp serengdep. Jan sayanı oylama, tesik kayıkka mingizip, tenizge koya beremdep. Ақынем жырын төгөтүн, пешенедегісін көрөтүн, сырымнан қалған сынықпын. Бейшешендігін бет ұстап, қарақылды қақ бөлетүн, қабырғасын дұшпанның қақыратып сөгөтүн. Махамбет туған елденем, қарабет болып қашқанша қайрат танытып өлетүн. Ау, аспан бедім, қайдасың? Тақпаймын саған майдасың. Алашым үшін ардақты ақындардың ішінде беткі ұстайтұғын айнасың. Мен үшін де орның бар, табаның бүгін таймасың. Сәй көлік болсаң шаба түс, мәреге жеткен тұсыңда қанжығанды майласың. Ал қыран болсаң қанатты, қарға құзғыннан бейгіш ойлаған жеке пайдасың. Арыстан болсан айбатты, жасамассың сахнада түлгінің қулық айласын. Әр жолын есіп жібектен, жырынды ақтар жүректен. Көп күтіп қалған шығарсың, шынайы әппақ тілекпен. Кезекті бердім өзіңе, сөйлеген дұрыс ретпен. Жасамаймын қорықпа, арыстанның айласын. Сенде мендей жан сая мұнау елге айнасын. Ақынның ісі сол болар халқына тисе пайдасын. Ұшағың енді кешікпей, жан саям менің жайнасын. Аспанында қазақтың бұлбұлы болып сайрасын. Құшаққа дүл көресің ау, басыңнан батып таймасын. Жан саяны ақ көтер, қайран біздің қазақтың махамбеттері. Қайдасың ай? Орамды сөздер келсін ойға керім, шашуым өлем болсын тойға менің. Жүкеңнің бір тойына келіп қалдық, қашаннан ел жұртыңды ойлап едің. Айтыс үшін тілдесіп бәрімен де, шайтанмен де сөйлесіп ойнап едің. Қара шашты ағартып елім үшін, қазақтың болашағын ойлап едің. Жүрсің аға, жасай бер қазақ үшін. Дүрсін аға жасай бер қазақ үшін, еліңнің жүрегіне бойлап едің. Парижге апарғаныңда бұл айтысты, парызыңнан құтылып қойған едің ай. Домбырам біраз боздасын, жасқа толтырып шанағын. Атын естідім көрмедім, атын тайлардың заманын. Таусылған жоқ сонда да мырзабайлары даланың. Есімін қалай айтпайын, осы айтысты қолдаған дулаттай асыл ағаның. Аман болса тас күп, тас күріп, бағын ашам деп жүрсің әлі талай баланың. Тасқа жақын жігітен тауда туған аланым. Домбырамды әкеліп асыл тастан қашасаң, дулатаға жарадың. Тастан алыс емесең, мешітті таспен қаладың. Қадырыңды қайтып түсінсін,
Tarihına tasatkan taş rökleri kalanın bir naytta bir nayt tar kursağın kengitken tas emşegin jibitken jasqa toldurup janarın altalaştın balası aldında bası yeni özünde tuğan ananın ayı. Aspanbek süйтіп өлем құрап шықты. Халқымның қошеметі ұнап шықты. Театрдың директоры құтты болсын. Нүйізден озып бүгін құлақ шықты. Жаңа директор келгелі көп өзгеріс. Шай орнына беруде шұбат сүтті. Ел мен жұрт неше түрлі әңгім айтып дейді осы биікке кім ап шықты. Ринат Зайдыпты кім білмейді жұрт дегенде жанарын жылап сықты. Бұл сенің өмір бойығы еңбегің ғой. Тұрамын деп қанша рет құлап шықты. Айтсына да өзінің шығалмастан қиындықтың бәріне шыдап шықты. Алағайын ендеше құтты болсын, туыңды өзің сүйген бұлап шықты. Алталаштың қасына шыға алмап ед, Алатаудың басына бірақ шықты. Менің айтып отқаным ақ тілегі ғой елдің де. Ал құтты болсын жұмысың, парызы осы ердің де. Жұрттар құсап қолыңды салып қойып тендірге, жемқорлар құсап жем жүрме. Бірге болып еліңмен, бәйгеден бірге кем жүрде. Несін келдің бұл жерге, қазағымның өнерін дамыту үшін келдің бе? Ашырген өнер паздарды жарыту үшін келдің бе? Депутат министрлерді қағыту үшін келдің бе? Найтуанның әкесін таныту үшін келдің бе? Не болса да сәтті деп тілеу осы елдің де. Бұратан алға деп жүргенде нұротан алға деп жүрме айы. Осылай қойлататын күнде жетсін. Енді сөз жансаядай гүлге жетсін. Ұшағыңда кешікпей күйеуіңде қызықты күндері өтсін, түндері өтсін. Бұдан кейін мәңгілік бақытты боп, бұдан кейін бақытты, мәңгілік бақытты боп, өзіңе тілек айтар күнде жетсін. Жаратқаннан тілегім жалғыз ғана, ковидпенен жансая бірге кетсін ай. Мен шіркін жібекпін ғой, бөз болмайтын. Азамат жолық сөйкен, ез болмайтын. Қазақтың махамбеті қайда дедім. Жансая ақын қызға кез болмайтын. Ақындар кетпейсің бе деп қоймайды. Айты шоқ бойдақтығым сөз болмайтын. Достарда кетпейсің бе деп қоймайды. Уақытты кеңес беріп созбау қайқын. Әйтеуір әзіл айтып, қалжың айтып, бір жауап бере салам көзді алдайтын. Бұл күнде қарап тұрсам, Қазақстанда дәурені ешқашан тоз-тоз болмайтын. Нұраған екеуміз ау жылдар бойы отырған орнымыздан қозғалмайтын. Айтысқа шақырғанда хабарлапсыз. Алыстан кеп қаламыз, сапарлап біз. Намысты қайрап бердің құлатпай-ақ. Кегезде шабалмасақ шабандап біз. Сынадық билікті де басқаны да тұрғанда артымызда қамал бопсыз.
Әй, төбір құлатпайсыз балдарыңды, тұрасыз сын сәттерде табандап сіз. Өткенде праймеризге сіз қатысып, ақындар өтсе күн деп амалдаппыз. Бүгін айтыскер жарнама жасасақ та қажетті дауыс жинай алмаппыз. Екінің бірі барған парламентке өткізу жолын дұрыс таба алмаппыз. Білмейміз, құладың ба, құлатты ма? Шешіммен келісеміз, амал жоқ біз. Айтыстың көшін алға сүйреледің, ал біздер шоқ жұлдыздай жаналмаппыз. Бір жүрсін мың ақынды баққан менен, мың ақын бір жүрсінді бағалмаппыз. Игагай, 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 игагай. Жүйріктің жиналыппыз даралары, бүгіннің бір жанымен саралары. Алдында жол көрсеткен апалары, алдында жол көрсеткен ағалары. Аузымен құс түстеген аспан сені, қазақтың қадірлейді бар алабы. Ақындар сахнада қырылғанмен сыртында жыртылма бет жағалары. Елдіктің мәселесін көтерейік, жақсы сөз жұртыма тез таралады. Әйтпесе дұшпан көздер айтып жүрер, аузында жүретіғін табалары. Әкесінің тойына жиналып ап, қырылып қалыпты деп балалары. Игагай, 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 игагай. Сен келсең серілердің салтыменен, сахнада кететіндей аңқып өлің. Жаныңды қыссадағы жан емессің, төйлейтін белгілі бір рамкменен. Қалдырып кеттің талай айтыскерді, басынан бір қойғандай банкменен. Шабытың шалқып ішер шәймен келер, дәміне дәм қосқандай қантыменен. Намыстың сыналатын уақытында жарыстың жалпыменен, жалқыменен. Мәғанда жолығыпсың жол барысын, танылған алталашқа даңқыменен. Жан сая неге болсын дайын отыр, сабырдан айнымаған қалпыменен. Ашамын деп кесеңде құшағыңды, басамын деп кесеңде таңқыменен. Игагай, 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 игагай. Ал жан сая бүгін күннің сарасы ғой, әрбір сөзі жүректің дауасы ғой. Бабалары соғысып қалмасын деп, бұл айтқан ойларыңның жаңасы ғой. Ол рас, Жүрсін Ерман біздің әке, барлық бала жүгіңнің баласы ғой. Бірақ бізде бір кісі айтылмайды, адамға демеу берер хауасы ғой. Бақыт Жамал апамның арқасында, жүкеңдер бар қазақтың данасы ғой. Сол кісі аман болсын деп тілеймін, кәдімгі алтын тонның жағасы ғой. Балаларды әкесі жасаған мен, бар бейнетті көретін анасы ғой. Балалардың ішінде болмайды ғой ерегес, жан саяны жағадан алатығын мен емес. Ұзатыларсың бұйырса, бұл қазақ ондай ел емес. Бірақ та мен білемін, анау мынау жігіттер жан саяға тең емес. Бұл жан сая үйткені қыз жібектен де кем емес. Әлі 5-10 жыл жүреді, бұл жан сая ол мен емес. Бұл жан сая дегенің оңай сатылып кететін Казуградтың жер емес. Ай, қарайтын сәттер тусын жаулығыңа, не жетсін жан саяның әнжырына. Алатау театры айналыс екен мәңгілік ақындардың даңғылына. Анашар екеумізді таңдап берді, жүгіңнің бір қарасаң сандығына. Лотария ойнатқан әншілердей,
Не жетсін Жеребенің жарлығына. Осы менен ағайын аман сау бол, ешкім ренжімесін тағдырына. Блогерлердің тілімен айтар болсам, тегін айфон тілеймін барлығыңа. Шулмалап мәселені шіріп кеткен, тырналап мәселені іріп кеткен. Koymaysın boydaksın dip kayta kayta jaksıma sahnada urup ketken. Ümitim eş waqtta ölgünümüz sürsündür jan sayağa külüp tekten. 80'den düsüp janıp otaw qurup nazarına ayının burup ketken. Tävekül müsülümdü üy bop ketti jüregin arulardın tilip ketken. Jalgızdık jaraspas dip bir änşapam küyüwge 4 balamen çıkıp ketken. Не жасса тағдырына сол болады, біз дөсіп өркендіміз шығық деппен. Маңдайға бұйырғаны тұрған шығар, өмірді жүрген жоқпыз сүріп тектен. Бойдақтар сүт қоректі мамын демес қой, бір тұяқ қалдырмастан құрып кеткен. Өлімді қашап жонып сүрлі бүрген, жүкен қой сөзге шешен тілге мерген. Ерлік танып бауға қақы барма туғасын ұлы таудай іргелелден. Алтын домбыра дәуірі біткен кезде өрінбек асыл домбыра мінбелерден. Осыған ұйтқы болған тастекейіп айналдым сөз қадірін білген ерден. Карантин талаптарын сақтай жүріп халқымды сусындатпақ құндөнермен. Алматының төрінде айтыс қылды жинамай дабырақып мың көрермен. Жемқормен қарынбайы көп заманда өнерге тап осылай кім берердем. Дулаттай меценаттар жасай берсін, не көрсе де қалықпен бірге көрген. Жүкеңнің абыройын аспандатып жегілген ақынына да жүлде берген. Алжырлайын аламанға кіргесін, ел айтыстан суытпасын іргесін. Ақиқатқа келген кезде ақындар тілін жұтып қойыпты деп жүрмесін. Қашан болар жағдайымыз қалыпты, карантиннен қайманамыз жалықты. Бекшин мырза түске бояп аймақты, бағдар шамғы бойнамасын қалықты. Сақтаныңдар деген менен дүйімге, бір-біріңе жоламаған күйінде. Сайлау күні дауыс бердік шұбырып, вирус қана ұйықтап жатты үйінде. Көптен күткен вакцинасы жеткесін, әкім қара алып жатыр екпесін. Витамин сап көз бояу қып қалықтың, ең бастысы құлағынан теппесін. Өмір өзен ілесеміз арқасын, біреу мақтап мейлі біреу даттасын. Жаңа әліпби бекіпті ғой ақыры, созып-созып бір шешімін тапқасын. Енді соны ант бере алмай ұят қылған ең бірінші депутаттар жаттасын. Заң сияқты басқа жақтың заңдары, бүгінгінің би сұлтаны хандары. Әмөш дейтін қиялы бар біз жақта, бөлек әлем бөлек депті заңдары. Қысқартулар жасамақшы бюджеттік, жұмысшыны азайту боп қамдары. Олай болса өздерінен бастасын, сапасы жоқ толып жүрген сандары. Мен туған жер Бөкей орда көріп, көріп тел. Қасым Жомарт көке жолын көріп кел. Облыстан шалғай жатқан ауданда шопырлар жүр өз бетімен төгіптер. Жаңбыр жауса қар ерісе белшеден, айдалада батып жатат көліктер. Қатырамыз деп жылда береді уәдесін биліктегі кілең тірі өліктер. Ақын барда ақиқат бар мойыма, келген жырды бүккенім жоқ ойыма. Ел халықтың сөзін айттым бастысы, Ермановтың келіп тұрып тойына. Мен жүкеңе тілеп жүрмін талайды, ата берсін әрбір таңы арайлы. Ұзақ ғұмыр тілемеймін жамбылдай, 99 жасқа жетсе жарайды. Молдашұлын құрметтейді болашақ, бүгін құрметтегендей ғып абайды. Өзің шығар бұл заманның қайғысы, өзіңіздей өлең жазды қайғысы. Жангештілік танытпасаң қазақтың, өрге басып кетермеді айғысы.
Ömür özden öte berer köşümen, Aspanbek jawap, Aspanbek jan sıylasatın dosumen. Vaqıt bardı, barıp kalgandayma birazga, koştasayık sahınadan osumen. Al dürüs ayttın yer jayını. Sözünde jalgan jok sizdin. Men de aytıp keteyin tövensiz kazak bolgan men kolumuzda jok düzgün. Beyterektin basına uyasa bolgan köp kuzgun. Aynalayın kazakım ne gündü bastan ötküzdüm. Kanı tuğlağan kazakka oluras duruz aytasın vaktinandı gep ekkizdüm. Bir maskını kiyizdin, bir maskını şeşkizdin. Kaydeyin cürtüm kaydeyin. Hazırkı bizdin birlikke kazaktın bunu 500 bin ay. Saylau jaylaytın odan son. Ol saylau bizdi öksüttü oyundarından ot çıktı. Kök kostümünün neliktin kaltasından ok çıktı. Nur Otan kandidatının cürgün yerine şöp çıktı. 71% jinaumen Nur Otan'ga koyup köp çıktı. Ağlı menen adaldın bülötenimen bet sürttü. Osı jay meni öksüttü. Көңілге сүйтіп от шықты. Қарсы келген жоқ біреуі қайырлы болсын деп шықты. Аттары басында көбінің фамилиясы бір боп шықты. Айналайын жансая елменен бірге күлеміз. Мына қазақтың мына біздің қазаққа қызбенен болар олыңыз. Aman bolsa dulatlar talay jildeni alamız, talay tulpardı minemiz. Aman bolşı ağayın, sizler barda biz külümüz, sizler men uzak süremiz, koyosu men toktayın. Ermanıptın toyunda, ayak astı bir denge büldürüm alıp, cürümüz ayın. Evet, aynalayınlar. Kulay sınırlar, altın domranın yegörleri. Canzaya, Muşina. Aslında şu anda aslında koydu. Aslında bir gözüm aslan bütün bir kazlar. Aslında şu anda altında bırakın yiyeler. 1, 2, 3, 4, 5. Düşme. Aslında bir de olsun var. Aslında bir de. Basınızda basınızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altında bırakın yiyeler. Canzaya Muşina'ya. Dostlarımızdan. Ha? Olduğu gibi olmayacağız bir yanlışınız. Her sene olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmayacak mı? Nasıl ne? Sunumlarımın altında bu yarısı bulundu. Maymun cıgır cıgır. İki bölümden de kayısına çağırdı. Siz onları da koyar mısın? Ne aday ne bunda izlemiş. Kayıtadan da usta sana. Aslanbek Şubatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Canzaya Muşina. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yastık tertem var ki yıkıp tuttuk. Sekiz adım çıkart. 24 adım attı kayıtsına çıkart. Yok koymaz Aslanbek. Mikrofon, mikrofon sizge verip bir tane çıkınız. Jansaya. Kişi yüzde kuş tosa. Jansaya canına çıkınız. Balzım deseniz. Balzım deseniz Aslanbek canına çıkınız. Bu muydu? Kuttuk o çok koy. Şimdi öyle bir şey. Ha? Ne oldu? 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 Ne oldu?
Yes.